саламатсыздар ма құрметті студенттер бүгінгі біздің тақырыбымыз ақпаратты өлшеу және коммуникациялық жүйелер тақырыптың негізгі сұрақтары ақпаратты өлшеуіш жүйелер және коммуникациялық жүйелер туралы бүгін лекциямызда қарастыратын боламыз ақпаратты өлшеуіш және коммуникациялық жүйелер алдыңғы тақырыпта микропроцессормен басқаратын техникалық құралдары бар машиналардың маңызды және құрамдас бөліктеріне ақпаратты беруге ақпаратты өлшеуіш жүйелер және коммуникациялық жүйелер жататындығы туралы сөз қозғаған болатынбыз ақпаратты өлшеу жүйесі бергіштен сенсорлардан техникалық көру жүйесінен және сигналдарды келістіру интерфейс құрылғыларынан тұрады функционалдық мүмкіндіктеріне қарай бергіштер аналогтық сандық және бинарлық болып бөлінеді сандық бергіштер дискретті сигналдар тізбегінен генерацияланады барлық бергіштер қосылу өшуге сәйкес тек екі деңгейдегі сигналдарды шығарады тағайындалу бойынша бергіштер ішкі және сыртқы жағдай бергіштері болып бөлінеді техникалық басқару процесінің көрсеткіштерін өлшеу және бақылау үшін ішкі жағдай бергіштері қолданылады бұл бергіштерге мысалы орындаушының белгілі бір құрылғысын, қозғалысын басқаратын орнын және қозғалыс бергіштері жатады сонымен қатар ішкі жағдай бергіштеріне қысымның байланыс бергіштері тактильді белгіштер, мысалы робот тікелей жұмыс орнында орындалаатын күштік момент бергіштерін жатқызуымызға болады қозғалыс және орын бергіштері мысалына ә, потенциометрлер тахометрлерді жатқызуымызға болады потенциометр механикалық орын ауыстыруды айнымалы немесе тұрақты тоқ кедергісіне түрлендіретін бергіш таханометр қозғалыс жылдамдығын анықтауға мүмкіндік береді мысалы ә, шығыс бірлігінің жылдамдығын анықтауға мүмкіндік береді бақылаулық бергіштер температура қысым аксиллометр датчиктері және тағы да сол сияқты болуы мүмкін осы бергіштер көмегімен мехатрондық жүйенің ішкі және сыртқы жағдайы туралы қауіпті ақпаратты бергенде авариялық бұғаттау яғни блокировка жасалынады сыртқы бергіштер жүйенің сыртқы жағдайы туралы ақпаратты алу үшін қолданылады бұл бергіштер, визуалды және локациондық жүйелерді құрайды визуалды жүйе техникалық көру жүйесі жатқызуымызға болады көру ақпаратын алу үшін әдетте жасанды көрудің монокулярлы және бинокулярлы құрылғылары пайдаланылады ақпаратты өлшеу жүйелерінің алдарыңызда көрініп тұрсыздар бергіштер аналогтық сандық бинарлы болып бөлінеді аналог пен сандық және бинарлық олар өздері ішкі және сыртқы болып бөлінеді оларға орын және жылдамдық тактильді күшті моментті және бақылайтын болып бөлінеді және оның сыртқы жүйемен мысалға бақылайтын мен ішкі екеуі байланысты сала сыртқының өзі визуалды жүйе және ә, локациондық жүйе болып бөлінеді локациондық жүйенің өзі ультрадыбыстық индукциялық және сәулелік болып бөлінеді коммуникациялық жүйелер кеңістікте ақпараттың орын ауыстыратын техникалық құралдардың жиынтығы коммуникациялық, жүйелер болып табылады. коммуникациялық құралдар арқылы жүйенің сыртқы және ішкі жағдайы туралы ақпарат басқару процессорына берілген басқару сигналдары орындаушы деңгейінің басқару жүйесіне береді ақпаратты беру электрлік оптикалық арна бойымен немесе радиоарна байланысы арқылы жүзеге асады арнаның өткізгішілік қасиеті коммуникацияны бейнелейтін негізгі көрсеткіштер яғни уақыт бірлігінде қанша ақпарат көремін беруге болатынын көрсетеді өткізушілік қасиеті әдетте бит ә, және секундпен өлшенеді арнаның өткізушілік қасиетті өткізу сызығына шу деңгейіне және ақпаратты кодтау әдісіне байланысты арнаның өткізу сызығы яғни герцпен өлшенеді және жиелік диапазонын көрсетеді ол белгілі максималды бәсеңсуі бар арнаны бере алады мысалы телевизиондық өткізу сызығы 55 те құрайды физикалық байланысты арна физикалық байланысты арнаға ақпаратты беру үшін оралған жоп коаксиалды кабель және опты талшықты кабельдерді пайдаланылады әртүрлі коммуникациондық жүйе және басқа да автоматтандырудың техникалық құралдар байланысы кезінде біресушілік болуы коммуникациондық жүйе үшін маңызды коммуникациялық жүйені реттеу мақсатымен ашық жүйелер арақатынасының эталондық үлгісі жатады ашық жүйе арақатынасы үлгісі негізінде бірнеше коммуникациондық стандарттар жасалған мысалы автоматтандырылған өндірісте ақпарат алмасу өндірісті автоматтандыру хаттамасы мап менфактур ә, автоматик протокол негізінде және мемлекеттік әрекетті автоматтандыру хаттамасы техникал энд офис протокол яғни топ арқылы жүзеге асады мап және топ негізгі мақсаты әртүрлі жүйелердің арақатынасын және өзара ауыстырумен мүмкіндіктерін беретін әмбебап коммуникациондық жүйені құру болып табылады топ архитектурасында арналық және физикалық деңгейде деректерді беру кезінде эзернет қатынау әдісі пайдаланылады бүгінгі біздің лекциямыз өз мәжесіне жетті тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар